Сәлеметсіздер ме, 9 сынып оқушылары? Біз бүгінгі видеода Қазақстан тарихынан 3 тоқсанға арналған тжб жұмысын орындайтын боламыз. Бірінші тапсырма: КСР-ның ыдырауы заңдылық па әлде кездейсоқтық па? Өз пікіріңізді жазыңыз, дәлел келтіріп түсіндіріңіз. Менің ойымша, КСР-ның ыдырауы заңдылық деп санаймын. Өйткені бірінші жылдар бойы жиналған әлеуметтік, экономикалық, саяси жағдайлар өз шарықтау шегіне жетті. Қалыптасқан саяси жағдайлар КСР-ның ыдырауына бастама болды. Екінші тапсырма: тарихи құжатпен және суретпен танысып, сұрақтарға жауап беріңіз. Тарихи құжатпен жұмыс. 17 бап: Қазақстан Республикасының өз мемлекеттік символдары, елтаңбасы, жалауы, әнұраны бар. Қазақстан Республикасының астанасы Алматы қаласы. 18 бап: осы заң Қазақ КСР мемлекеттік егемендігі туралы декларациямен бірге республиканың жаңа конституциясын әзірлеуге негіз болады. Қазақстан Республикасының конституциясы мен өзге де заң актілерінің нормалары аталған заңға қайшы келмейтін болса ғана қолданылады. Енді астында сұрақтарға жауап берейік. Тарихи заңды құжаттың атауын жазыңыз. Қазақстан Республикасының мемлекеттік тәуелсіздігі туралы Қазақстан Республикасының конституциялық заңы. Келесі сұрақ: аталған заңды құжаттың неше бөлімнен тұратындығын жазыңыз. Заң 7 тарау, 18 баптан тұрады. Аталған заңды құжаттың тарихи маңызын жазыңыз. Қазақстан Республикасының тәуелсіздігін бүкіл әлемге жария еткен бірден-бір маңызды тарихи құжат болып табылады. Келесі: тарихи суретпен жұмыс. Берілген суреттің қандай тарихи оқиға барысынан үзінді екенін анықтаңыз дейді. Президенті ұлықтар рәсімінен үзінді бұл. Қазақ Кеңестік Социалистік Республикасының атауы Қазақстан Республикасы деп өзгертілген уақытты анықтаңыз. 1991 жылы 10 желтоқсан. Үшінші тапсырма: Қазақстанның әлемге танылуына әсер еткен бастама болған тарихи оқиғаларды анықтаңыз. 1991 жыл 29 тамызда елбасы жарлығымен Семей ядролық сынақ алаңы жабылды. Қазақстан ядролық қарудан ерікті түрде бас тартқан дүниежүзіндегі алғашқы мемлекет болып тарихта қалды. 1991 жылы 21 желтоқсанда тәуелсіз мемлекеттер достастығы құрылды. КСР ыдыраған соң Қазақстан ТМД мемлекеттері арасындағы экономикалық байланыстарды қайта құру, нығайту және одан әрі дамытуға қатысты бастамашы қызметін атқарды. 1992 жылдың 2 наурызында Қазақстан Біріккен ұлттар ұйымына мүше болып қабылданды. Бұл оқиғаның маңызы: Біріккен ұлттар ұйымында бас ассамблеясының 46 сессиясында Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Қазақстанның халықаралық саясаты мәселелері бойынша сөз сөйледі. Өз сөзінде ядролық қарусыздандыру және қаруды таратпау мәселелері жаппай қырып-жою жөнінде нақты қадамдарға көшу қажеттігін атап өтті. Келесі 4-ші тапсырма: жоспарлы экономикадан нарықтық экономикаға көшудің себептерін жазыңыз. Жоспарлы экономиканың ерекшеліктері, нарықтық экономиканың ерекшеліктері. Осы екеуінің ерекшеліктерін жазуымыз керек. Жоспарлы экономиканың ерекшеліктері: КСР-да және басқа да социалистік деп аталған елдерде қолданылған экономика жүйені ұйымдастыру тәсілі. Мұнда материалдық қорлар мемлекет меншік болып есептеліп, барлық кәсіпорындардың экономика қызметі директивалық жоспарлау, басқару және бақылау арқылы бағытталып, үйлестіріліп отырды. Нарықтық экономиканың ерекшеліктері: нарықтық экономика, рыноктық экономика, базарлы экономика, еркін кәсіпкерлік, өндіріс құрал-жабдығына меншік нысандарының көптігі, нарықтық баға белгілеу, шаруашылық жүргізуші субъектілер арасындағы шарттық қатынастар, мемлекеттің шаруашылық қызметке шектеулі түрде араласуы қағидаттарына негізделген экономика, яғни тауарлар мен қызметтерді өндіру, бөлу, оны бағдарламалау,
және реттеу саласы нарықта біріктірілетін экономика. Келесі нарықтың экономикаға көшу себептері. Бірінші себебі одақтас республикалармен экономикалық байланыстың үзілуі. Екінші себебі республикалардың арасында уақытында өнімдердің жеткізілмеуі. Үшінші себебі 90-шы жылдары экономика деңгейі 55%-ға төмендеуі. Келесі нарықтық экономикаға көшу барысында қиыншылықтарды себептерін анықтаңыз. Бірінші себебі басқа республикаларға қарағанда Қазақстанның шикізат саласы ескірген инфраструктура, кәсіпорындар мен техникалық жабдықтар, экстенсивті дамыған ауыл шаруашылығы дүниежүзілік стандартқа сәйкес келмеді. Екінші себебі өндірістік қуаттарды, құрылыс нысандарын іске қосу күрт қысқарды. Көлік байланысы 60%-ға қысқарды. Соңғы 5-ші тапсырма. Қазақстандағы 90-шы жылдардағы дағдарыс кезіндегі әлеуметтік саланы сипаттаңыз. Нарықтық қатынастарға өтудің алғашқы кезеңінде қазақ халқының басым бөлігінің өмір сүру деңгейі нашарлап, кедейшілік белгісі біліне бастады. Қоғамда табыс деңгейі бойынша ерекшеленетін әлеуметтік жіктелу жүрді, яғни дәулетті және кедей адамдар тобы қалыптасты. Әсіресе жалақылары төмен, әлеуметтік санатқа жататын топтың жағдайы қиын халде еді. Мұғалімдер, дәрігерлер, инженерлер, бюджет қызметкерлері осы санатқа кірді. Келесі 2000-ші жылдардағы әлеуметтік саланың дамуын сипаттаңыз. 2000-ші жылдың басында әлеуметтік саясат тұрақты экономикалық өсу жағдайында жүргізілді. Зейнеткерлерге, Ұлы Отан соғысы мен еңбек ардагерлеріне, көп балалы аналарға, толық емес отбасына, жағдайы төмен тұрғындарға әлеуметтік көмек көрсету басты мақсат болды. Елдегі ақшаның құнсыздану көлемі 2002 жылы 7%-дан төмен мөлшерге түсті. 90-шы жылдардағы тұрғын үй құрылысын сипаттаңыз. Нарыққа көшкеннен кейін тұрғын үй саласында айтарлықтай өзгерістер болды. 1990 жылдан бастап тұрғын үй алуға ұзақ мерзімді және қысқа мерзімді несиелер беріле бастады. Еліміз нарықтық қатынастарға енуіне байланысты адамдарды үймен қамтамасыз ету тоқталғанымен мемлекет әлеуметтік қорғауды қажет ететін халықтың үй алуына жағдай жасады. Мемлекет тарапынан ұзақ мерзімді жеңілдікпен несие беру арқылы халыққа көмек берілді. Жақын шетелдердегі қазақ диаспорасының жағдайын сипаттаңыз. Қазақ диаспорасы саяси және діни себептердің салдарынан күштеу немесе мәжбүрлеу сипатындағы көші-қонды бастан кешірді. Қазақ диаспорасы өкілдері барша қазақ халқының құрамдас бөлігі болып табылады. Бірақ өткен тарихтағы ішкі және сыртқы саяси оқиғалар салдарынан қазіргі кезде отанынан тыс жерлерде, яғни Азия, Батыс, Еуропа және Америка елдерінде тұрады. Қазіргі кезде әртүрлі ақпарат көздерінің мәліметтері бойынша сырттағы қазақ диаспорасы өкілдерінің саны 5 миллионға жуық. Осымен тжб жұмысы аяқталды. Каналға тіркеліп, видеоға лайк басып кетіңіздер, видеоны достарыңызбен бөлісіңіздер.